Бүгін халықаралық музей күні. Айтулы датаға орай еліміздегі тарихи мәдени орталықтардың қазіргі жай-күйі жайында әңгімелесуді жөн көрдік. Әсіресе, кейінгі кезде музейдегі түн деген акция кеңінен етек жая бастады. Қайдан шыққан дүние және қандай пайдасы бар деген сұрақтарға алдағы 15 минутта жауап алмақпыз. Ал студия қонағы Қазақстан Республикасы Ұлттық музей жанындағы ғылыми зерттеу институтының бөлім жетекшісі, тарихшы, археолог Айбар Қасенәлі. Айбар Ерланұлы, студиямызға қош келдіңіз. Қазір енді көпшілігіміз мынау әлемдік дағдарыс, мұнай бағасы деп түрлі экономикалық мәселелерге бас қатырып жүріп, ұлттық құндылықтарымызды мүлде ұмытып кетіп жатқан сияқтымыз. Енді бүгін жақсы орай келіп тұр екен. Өзіңіз айтып беріңізші, аталған бағыттағы жұмыстардың дамуы қалай? Оның ішінде мына музейлеріміздің тыныс-тіршілігі қандай қазіргі? Енді қазіргі таңда біз 21-ші ғасырда әлемдік дағдарыс деп айтып отырмыз. Мәдени құндылықтардың өзгеруі адам санасындағы өзі бір өзгерістер алып келді адам санасына әрине. Бірақ одан бөлек біз байлықты осындай бір мұнай бағасымен өлшемеуіміз керек. Басқа да байлықтарымыз барын ескерген жөн. Оның ішінде мысалға атадан балаға мирас болып келе жатқан ұлттық құндылықтарымыз бар. Әрине ол Қазақстанда ондай құндылықтарымыз осы музейлерде сақталатындығы анық. Қазіргі ресми статистикаға жүгінетін болса, Қазақстанда 224 тіркелген музей бар. 224 музей бар. Барлығы да мемлекеттік музейлер ме? Оның ішінде әртүрлі мемлекеттік музей бар және жеке меншікке тиесілі музейлер де бар. Түсінікті. Жалпы енді даму бағыты қалай қазір? Қазіргі енді даму бағытын айтар болатын болсақ, соңғы бір музей саласындағы жетістіктердің бірі ол осы өзіміздің елордамыздағы ұлттық музейіміздің ашылуын айта аламыз. Ол осы барлық қазақ елі қазақтардың мақтаналатын бір мекемесіне айналды қазір. Әсіресе көпшілік енді сізде жақсы білесіз, мынау музейдегі түн деген акция туралы көп айтып жатыр. Енді биыл Астанада екінші рет өткізілгелі отыр. Осы тұрғыда сұрайын дегенім, биылғы шараның ерекшелігі қандай болмақ? Енді ұлттық музейіміздің енді бірінші ашылуын айтып кететін болсақ, өзі ашылғанына міне екінші жыл енді толады. Сол музейдегі түн бағдарламасы, акциясы міне биыл өзі ашылғаннан бері екінші рет ұйымдастырылды. Былтыр ұйымдастырылған еді, біз енді өте жақсы ұйымдастырылды жоғары деңгейде ұлттық музейде. Оған Астана халқының 23 мыңдай көрермені кеп көрді, қатысты ұлттық музейге. Ал биылғы шараның ерекшелігі қандай болды? Биылғы шараның ерекшелігі көрме, жаңа көрмелердің ашылуы бар. Оның үстіне сыртында жаңа эстрада жұлдыздарының өздерінің бағдарламалары бар. Одан бөлек музей түні акциясы соңы сол лазерлік шоумен аяқталғалы отыр. Мынау музейдегі түн дегенде, мысалы мен ойлаймын басқа көрермендеріміздің есіне мынау ең бірінші Голливудтағы осы музейдегі түн деген кино есімізге келеді. Әрине ол жерде барлық сценарий мынау қиялға жайып оқиғалармен байланыстырылған ғой. Бірақ соның өзінде мынау біздегі музейдегі түн акцияларында мысалы тарихи кейіпкерлерімізге жан бітіріп, бір әртістерді қосып, сондай бір ерекшелік жасауға бола ма? Әрине болады. Оның барлығы қамтылған бағдарламада. Егер бүгін өзіңіз келіп көретін болсаңыз, соған көз жеткізесіз. Біздің музейімізде сондай бір сақталып отырған бағалы жәдігер бұл Тақсай ханшайымы деп аталады. Батыс Қазақстаннан табылған сол Тақсай ханшайымының костюмі, мысалға реконструкциясы, сол музей қызметкерлері арнайы әртістерді алдырту арқылы киіндіріп, сол жерлерде мысалға өзіңіз көз жеткізе аласыз. Одан бөлек есіктен табылған алтын адамның реконструкциясы бар, соны да көре аласыздар. Мысалы өткен жылы 23 мың адам келді дедіңіз музей түніне. Ал жалпы халықтың белсенділігі қалай осы музейлерге, былай күндері қалай келеді? Енді мүлдем келмейді деп айта алмаймыз музейге. Себебі Астанамыз бар, Алматымыз бар, басқа да өлкелік музейлеріміз бар, оларға да адамдар барып тұрады. Енді бірақ өзіміздің ұлттық музейдің деректеріне сүйеніп айтатын болсақ, жылына шамамен 70 мың 80 мыңнан астам адам келеді музейімізге. Түсінікті. Енді әр қалай, мысалға осы музей түнін айттық жаңағы күнделікті күнде де адамдардың толастамайтынын көреміз. Музейдегі түн енді жаңа айтып өттіңіз, Астанада биыл екінші рет өтіп жатыр. Ал жалпы елімізде қашаннан бері бар осындай? Жалпы әлемдік тенденцияда бұл 1997 жылдан бері бар. Ең алғашқы бізге қашан келді ол? Бізде алғашқы рет Алматы қаласында орналасқан орталық мемлекеттік музей ұйымдастырған болатын 2006 жылы. Ал негізі сол 1997 жылы Берлин қаласынан бастау болады. Ол жерде музей көктемі деген акция өткізілген болатын алғашқыда.
Сосын бірте-бірте бара-бара ол сол түнде өткізілгендіктен сол музей түніне айналды. Музей түні туралы енді керек сұрақтарыма жауапты алдым деп ойлаймын. Ал бұдан бөлек енді биыл тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы кеңінен тойланып жатыр. Осы тұрғыда мынау ұлттық музейіміз, жалпы еліміздегі музейлер оған қандай үлес қосады? Енді музейдің үлес қосқаны сол, ол жерде біз ұлттық мемлекетіміздің жаңағы Қазақстан Республикасы тәуелсіздігін дәріптейтін шаралар өткіземіз. Негізгі рөлдің бірі осы музей атқару керек сияқты. Музей атқару керек, оның ішінде біздің арнайы залымыз бар. Тәуелсіз Қазақстан тарихына арналған тәуелсіздік залы бар. Оның ішінде жаңағы ұлттық стандарттарымыз 95 жылы қабылданған, соның оригиналы орналасқан, одан бөлек ордендеріміз, халық қаһарманы, даңқ, құрмет ордендарының орналасқан несі бар, көшірмелері. Одан бөлек енді тиындарымыз, ақшаларымыз бар. Кейінгі кезде енді қандай жәдігерлермен толығып жатыр, немесе жоспарланып отыр, мысалы биыл тәуелсіздіктің 25 жылдығында деп? Енді музейде әртүрлі акциялар өтіп отырады. Соның ішінде мысалға музейге сый деген акциямыз бар. Өзіміздің тұрақты ұйымдастырып отыр, енді ұлттық музей қорын толықтыру мақсатында. Соған өзіміздің көрнекті қайраткерлеріміз, елге еңбегі сіңірген азаматтар, солар өздерінің осы тәуелсіздік жылдары алған бағындырған белестері жайында баяндайтын жәдігерлерін тапсырып отырады. Осында ұлттық музейге барғанымызда инновациялық технологияларды кеңінен қолданып жатқанын байқалады, енді адамның бір қызығушылығын оятады екен. Бір осы жерде сұрайын деген, неге осындай жетістіктер тек қана Астанада бар, еліміздің басқа өңірлерінде жоспарда бар ма осында енгізу? Енді ол жоспарлар сол музейдің жетекшілігіне байланысты. Енді Астанадағы айтып отырған біздің қол жеткізген жетістігіміз, бұл музей ең соңғы ашылған Қазақстандағы музей болып саналады. Яғни соңғы жетістіктерге негізделген, соңғы заманауи технологияларға қабылдаған, өз бойында көрсетілген, сондай бір қамтылған музей болып саналады. Оның ішінде мысалға ақпараттық киоскілер, сандық ақпараттық киоскілерді атап өте аламыз. Мысалға GlassVision деген біздің жаңағыдай оборудованиеміз бар. Өз сол археологиялық зерттеу жұмыстарын көрсеңіз, сол жерден макеттердің иллюзиясын шығарып береді. Одан бөлек голограмма деген жаңағы әдіспен көрсететін технологияларымыз бар. Бұның барлығы сол еңкейген жаңағы еңбектеген баладан еңкейген қартқа дейін өте қызықты болып көрінеді. Сәйкесінше бұл да мынау қызығушылықты арттырады негізі музейге деген. Мәселен менің байқауымша солай бір барғанда сондай әсер қалдырды. Енді бұдан бөлек бұрын болғаннан өткен жылдары мынау басқа елдің музейлерімен жақсы әріптестік қарым қатынаста болып, олардың жәдігерлері біздің елге келіп, біздің жәдігерлер жаңағы шетелдік көрермендер назарына ұсынылып жататын сол дәстүр үзіліп қалған жоқ па? Жоқ, ол дәстүр әлде жалғасын табуда. Ұлттық музейде оған өз үлесін септігін тигізіп келеатыр. Мысалға айтар болсақ, осы мемлекеттік Эрмитаж музейімен өткен жылдары келісіп бір шама жұмыстар атқарылды. Енді ол Эрмитаждың мамандары келіп бізге мастер-класстарын көрсетіп, қалай дамыту керек, жүргізу керек деген сияқты. Енді сәйкесінше біз сол мемлекеттік Эрмитажға барып өзіміз жетістіктерімізді паш ететін боламыз. Одан бөлек алдағы уақытта енді ең айтулы бір шаралардың бірі бұл Цин Шинхуандейдің Сияньдағы терракоттық әскерінің оригиналдары осы Қытайдағы Қытай елінің жәдігерлері осы ұлттық музейге қойылады. Түсінікті. Қытайдың жәдігерлері біздің қазақстандық көрермендер назарына ұсынылады дейсіз. Түсінікті. Енді бұл шетелдік музейлермен арадағы қарым қатынас, ал жаңа өзіңіз айттыңыз 224 елімізде мұражай бар деп, олардың бір бірімен қарым қатынасы қандай? Осындай жәдігерлер алмасып, жалпы мысалы шеберліктер бөлісіп деген сияқты болып тұра ма? Бар, әрине оны біз елеп ескеріп отырады. Ұлттық музей басшылығы, оның ішінде айтып кететін нәрсе, бұл облыстық өлкетану музейлерінің Астана қаласындағы осы ұлттық музейге өздерінің көшпелі көрмелерін ұйымдастыруы. Мысалы ертең осы Ақмола облысының өлкетану мұражайының музейінің көрмесі ашылады. Оның алдында Павлодар, Қарағанды, Ақтөбе облыстарының көрмелері ұйымдастырылған болатын. Бұл жерде алдын ала жаңағыдай шеберлік сағаттары болсын, семинарлар болсын, ғылыми кеңестер болсын осы көрмемен қатар ұйымдастырылады. Бұдан бөлек осы Халықаралық түркі академиясының басшысы осы студияда бірнеше рет болды. Ол кісінің айтқаны бір ерекше жаңашылдығы, бұл жыл сайын экспедициялар ұйымдастырып тұратын осындай тарихи мәдени орталықтарға барып. Сіздерде ондай бастама бар ма? Бізде бар бастама. Енді музейдің былтырғы жалалық маусымында 12 экспедиция ұйымдастырылған болатын. Археологиялық экспедиция ол Қазақстанның барлық территориясын қамтыды. Алматы, Қарағанды, Павлодар, Ақтөбе, Атырау облыстарында жүргізілді зерттеу жұмыстары. Екі халықаралық экспедиция ұйымдастырылды. Нәтижесі қандай олардың? Нәтижесі жаңа ұлттық музей қоры жаңа деректермен толықтырылды. Заттай деректер, оның ішінде енді бірден бір көзі сол деректер толтырған осы археологиялық экспедициялар.
Оның ішіндегі сарматты ғибадатханалардың ерекше құрылыстарын біз айта аламыз. Мысалға зерттеу жұмыстарынан бөлек біздің музейде консервациялық және реставрациялық жұмыстар да атқарылады. Оны да атап өткен жөн. Ол да бір сондай бір далалық зерттеу жұмыстарының өзінің үлесін тигізіп жатыр. Сәйкесінше биыл да ол жұмыстар жалғасады ғой. Үміттеніп отырмыз жалғасатынына. Енді тарихи ескерткіштерге бай ғой жалпы еліміз. Осы тұрғыда мен сұрайын дегенім, мынау шетелден келетін қонақтарымызға осы еліміздің әр бұрышында орналасқан осындай ескерткіштерді таныстыратын бір тур дейді ғой, сондай ұйымдастыра аламыз ба? Әрине болады, оның барлығын егер жақсы жоспарлайтын болса, тиянақты ұйымдастыруға болады. Өткен жолы осы бір екі апта бұрын біз Ерейментау маңайында орналасқан Құмай деген түріктік археология кешенге барған болатынбыз. Оның ашып зерттеген Айман Досымбаева деген өзіміздің әріптес археологымыз бар. Сол кісінің зерттеу жұмыстары бойынша сол жерде үлкен бір қазір қалыптасып келеді, Астана маңайындағы бір ландшафттық музей. Яғни жәдігерлеріміз сол жерде табиғи қалпында сол жерден барып көре аламыз. Яғни Ерейментау дегеніміз онша алыс жер емес. Жалпы осы аспан астындағы музей ғой енді қазақшалағанда. Сол туралы көбірек айтасыз ба? Өйткені енді адамдар мынау қаланың ішіндегі музейлерге әбден үйреніскен, жаңағы қайталана беретін сияқты күнделікті. Ал жаңа шетелде менің білуімше жаңа кеңінен дамыған осы аспан астындағы музейлер. Біздегі дамуы қалай оның? Енді мүмкін бе жалпы бізде ондай жасау? Әрине мүмкін. Енді Қазақстанның жері кең. Біріншіден, екіншіден тарихи жәдігерлерге бай. Айтады ғой, тарихи жәдігерлердің әр түрлілері бар. Қазір енді соңғы тенденция бізде мынау қорық мұражайлар музейлерінің ашылуы өте қатты дамып келеді жақсы. Оның ішінде мына Есіктегі қорық мұражайды айта аламыз, Берел қорық мұражайын айта аламыз. Олар нақты далада орналасқан ескерткіштердің жанындағы сол ландшафттық мұражайлар, ашық аспан астында мұражайлар. Енді Есікті өзіңіз білесіз, 69-70 жылдары алтын адам табылған болатын. Қазір соның жанында сол табиғи далада, далалық ортада өзінің сол музей қалпына айналдыру көзделіп отыр. Сонымен қатар мына жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, еліміз үлкен, сәйкесінше ескерткіштерде әр түкпірде орналасқан. Осы тұрғыда мынау сіздердің тарапыңыздан арнайы жәдігерлердің тізімі жасалып жатыр деп естігем. Қысқаша ғана ақпарат бөлем, толығырақ айтасыз ба? Ол не үшін керек және қалай жасалады? Ол тізім орталықтандырылған, мысалға Қазақстанның жері кең, жаңа ескерткіштер бай деп мәліметтер бойынша 25 мың ескерткіш бар Қазақстанда. Толық мәліметтер емес әрине, ол жыл сайын толығып отырады археология ескерткіштер. Соны бір орталықтан жүйеленген заманауи технологиялар және компьютерге бейімделген күйде сақтап отыруымыз керек. Бұрынғы біз қағазға, дәптерге сеніп қалған заманнан өтіп кеттік. Қазір жаңа технологиялар, компьютерлік технологиялар, сол бойынша қазір жаңағы халық қазынасы ғылыми зерттеу институтында арнайы бағдарлама жасалып жатыр. Ол Сарыарқаның енді қазір әзірше пилотный проект, Сарыарқаның тарихи мәдени мұраларының электрондық базасы және геоақпараттық картасы деп. Сонда тек қана ескерткіштер кіре ме, әлде жаңа жәдігерлер де бар ма, мысалы музейлерде тұрған? Жәдігерлер бөлек есептеледі. Ол ұлттық мәдени игілік деп аталады. Сол тізімге енгізіледі ол жәдігерлер. Ал сіздің салада мамандар жетіспеушілігі бар ма? Енді бұрын болатын осындай мәселе, қазір қандай жастардың қызығушылығы? Жастардың қызығушылығы мүлдем жоқ деп айта алмаймыз. Бар, бірақ көп жағдайда сол білім деңгейінің ұшталуына байланысты, оның үстіне мына қаржылық шығындарға байланысты, мысалға әртүрлі, мысалы сол салаға берілген жаңағыдай сол саланы меңгеремін деп бел буған адамдар ондай қиындықтарға төтеп береді, жүреді. Ал енді басқа да қиын жақтар бар ғой әрине мамандардың. Түсінікті. Енді мынау Астанадағы музейіміз түсінікті, енді жақында ғана салынды, жарқырап керемет болып тұр. Ал өңірлердегі музейлердің жағдайы қандай, әсіресе жөндеу жұмыстары қалай жүргізіліп жатыр? Жөндеу жұмыстары енді жүргізіліп жатыр. Мысалға енді өзім білетін Қарағанды облысындағы Қарағанды облыстық өлкетану мұражайында осыдан бірнеше жыл бұрын күрделі жөндеу жұмыстары атқарылған болатын. Қазір өте тамаша қалыпта жаңа залдар ашылды, сақ археологиясы деген зал ашылды ол жерде. Мысалға соңғы айтып отырған Талдыдағы алтын адамдарымыз, мысалы Қарағанды облысының бірнеше жерінен құнды жәдігерлер табылды ғой, соның барлығы сол жерде мысалға сақталып отыр қазір. Өкінішке орай бізге берілген уақыт шектеулі, дегенде 15 минутымыз өте шығыпты. Сондықтан осылай студиямызға келіп өз ой пікіріңізді білдіргеніңізге үлкен алғыс айтамыз. Сіздерге де. Ал көрермендерге айтарым, бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы ұлттық музейі жанындағы ғылыми зерттеу институтының бөлім жетекшісі, тарихшы археолог Айбар Қасенәлі болды.